Осы мақтан келген жаңалықтар жалғастырамыз. Түркістан қаласы маңындағы ескі Иқан ауылында қайта орнатылған Сталин ескерткіші бүгін алынып тасталды. Ауылдық округ әкімінің айтуынша, ескерткіштің орнатылған жері заңсыз және мәдениет министрлігінің рұқсаты болмаған. Нәтижесінде халық арасында қызу пікірталас тудырған ескерткіш алынып тасталды және бұл шешімге ескерткішті орнатқан адамда келісімін берген. Жалпы ол туралы толық ақпарат жергілікті атқарушы органның түсіндірме жұмыстар жүргізуіне байланысты тұрғындар өз еркімен қазіргі таңда алып тастауға шешім қабылдап отыр. Сөйтіп өздері алып тастады ескерткішті. Естеріңізге салайық, 2014 жылы 6 маусымда ескі Иқан ауылында болған дауыл кезінде Сталиннің ескерткіші құлап қалған. Сол ескерткішті бір топ ауыл тұрғыны өткен аптада қайта қалпына келтіріп, ауылдың қақ ортасына орнатып қойған болатын.